Бүгін мен сіздерге толықтай 3D көрпесінде құрақтармен бөлісетін боламын. Мынандай құрақты біз 2 тырна дедік, бұны тігіп шықтық. Бұл ши құрағымыз. Бұны да дайындап тігіп шықтық. Және де осындай тырна құрағымыз дайын. Келесі құдық құрағымыз. Осындай түстерден. Және де осындай ши құрағымыз, әр түсте ең әдемі құрағымыз деп айтқан болатынбыз. Бұл бір тырна құрағымыз. Бұл да ерекше құрақ өзінше. Және де осындай құрағымыз бар. Бұны тоже бір тырна десек те болады, бірақ бұл бір жағында ғана болады. Осындай көрінетін жағына қойсаңыз, мысалы, қарама-қарсы түстен бұрыштарын қойсаңыз, әдемі көрінетін болады. Бұл да бізде құдық құрағымыз. Ортасын золотистый қылдық, лазерный түсте. Және ши құрағымыздың осындай да түрін тіктік. Барлық тіккен құрақтарымыз осы. Достар, ұнаса қолдап лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Дайын болған құрақтарымыз.